Астарлахат бағдарламасы. Бүгін лотерея ойнасақ. Қалай қарайсыздар? Жоқ? Жасыратын жоқ, әсіресе Инстаграм желісінде лотерея ойындар көп өткізіледі. Жұлдыздар желіде өзара жарысып жатқандай. Есесіне билет сатып алған біреудің жолы болып байып жатса, ендігілері алдандық деп тіпті танымал тұлғалардың арасында алаяқтардың барына қарнашады. Экранға назар аударайық. Құрметті менің оқырмандарым, сіздерге керемет жаңалығым бар. Мен, Дана Кентай, қасиетті Рамазан айында, айт мерекесіне орай, өзімнің ғажайыпқа толы атаулы лотереямды ойнатпақпын. Бұл әнші Дана Кентайдың Инстаграм парақшасында жарияланған видео. Бейнероликте сылқым жұлдыз, халықты лотерея ойынға қатысуға үндеп, ғажайып сыйлықтарға кенелуге шақырады. Сіздер үшін ақшалай, техникалық, бағалы бұйымдар, және де елімізге танымал Гүлдан ательерден 10 көйлек ойнатам. Достар, мұнымен сыйлықтар біткен жоқ. Ең басты сыйлық – автокөлік. Әншінің әрбір сөзін ұйып тыңдап, Данаға құлай сенгендіктен адамдар лотереяға ақшасын аямайды. Бірақ іс нәсірға шапқанда көлік түгіл бір көйлекке де жарымай қалыпты. Бұл жөнде Данаға енді уайымдаудың қажет жоқ. Лотерея сатып алғандар оны ұмыта алмай жүр. Ақшамызды қайтармаса, сотқа береміз, дейді алданғандар. Әнші Дана Кентайдың байқауына қатысып, оңбай алданып қалған деген кейіпкеріміз бар. Бүгін Астарлахат студиясына келіп отырған Нұрлан Түркістанов мырзаны қарсы алайық. Нұрлан, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Қош келіпсіз. Түрлетіңіз. Билетті қашан сатып алған едіңіз? Рамазан айында, сол маусым айында. Маусым айынан бері? Иә. Осы уақытқа дейін? Ешқандай ұтыс ойын болған жоқ сонда? Жоқ, ұтыс ойын болған жоқ. Ақшаңыз қайтарып берді ма? Жоқ, қайтарып берген жоқ. Енді кешірім сұрады ма? Жоқ, звандап нетсек, әні берем, әні берем. Мынау Дана Кентайдың өзімен хабарластыңыз ба? Не болды кейін дегенде? Енді ол кісінің өзімен хабарласа алмаймыз ғой, ол кісіге. Телефон номері де жоқ, оны звандай алмаймыз. Ендіше Дана Кентайдың өзі бұл туралы не айтқанын бірге тыңдайықшы, иә? Қазір экранға назар аударайық, қымбатты көрермендер. Мен жаңағыдай Инстаграмға дайректқа жазып жатады, Дана ханым ақшағын істейміз, лотерея болмады ғой дегендерінің барлығының хаттарын жіберіп отырмын Жеңісбекке. Жеңісбек міні-міні деп маған телефон арқылы жіберген ақшаны неғылып отыр. Қараңыз, Дана Кентайдың айтуынша бір Жеңісбек деген көмекшісі арқылы сізге ақшаны беріпті. Жоқ, бермеді. Өтірік айтып тұрма сонда? Иә, өтірік айтады. Берсе берді деп айтатын еді ғой, жоқ қой. Шын мәнінде сіз сияқты алданғандар көп пе негізі? Көп, ауылда бар. Ауылда қанша адам болып алып едіңіздер? 15 шақты. Аха, 15 шақты адам. Қымбат сарапшылар, сіздер де Дана Кентайды бәлкім білетін шығарсыздар. Оның алаяқ болуы мүмкін бе? Билет бағасы қанша екен, қанша алды? 5 мың. Арадағы адамнан болуы мүмкін. Индастырушылар. Жоқ, енді бұл кісі өзі жазбағанда ғой. Жоқ, Жеңісбек деген телефонда хабарласқан, звондаған. Иә, сол жігіт, иә, қайтарып береміз дейді. Енді қайтарып берсе болмайым мен, жоқ қой. Бұл кісі жазса да жазбаса да шарты ғой қайтарып беруге. Ол жазу емес, шарт емес ол жазу сізге. Ол жасаған лотерея өткізген адам өзі айту керек, осы уақытта болмай қалды, қайтарамыз. Шотыңыз жіберді. Жеңісбек деген кім? Бұл сауалды біз Дананың өзіне де қойған болатынбыз. Қазір экранға назар аударсақ. Осы шамамен 4-5 ай бұрын, жарты жылдай болды. Жеңісбек деген жігіт бар. Араласып жүргенімізге бір жылдай уақыт болды. Бірақ ол маған менде жұмыс жасамайды, айлыққа жұмыс жасамайды. Тек қана жаңағыдай, қалай айтсам болады. Иә, ол жаңағыдай басында маған как дизайнер ретінде киімдер жаңағыдай ұсынып келді басында. Сонымен менің бейнебаяндарым болсын, түсірілімдерім болсын, сол кезде киім жағынан болсын, әйтеуір менің инстаграмдағы жарнамаларым болады ғой. Сол жағынан сөйлесіп, келісіп, солай өзінше көмектесіп жүрген. Солай сыйласып араласып жүрген, былай айтқанда досым демей қояйын, енді өзімнен жасы бірнеше есе кіші, інім сияқты. Бұл жерде
Дана ханымның мүлдем кінәсі жоқ та ол. Бірақ енді ол бүкіл Дана ханым ойлады, қазір мен реклама жіберем, жарнама жіберем, бәрі қатысады, ақшамды алам болды деп. Сондай ой болды. Адам артынан ойлау керек қой, мысалға арсыз қолым істеді дейді, арлы бетім ұялды дейді. Мысалы қаншама адамға ұтыс ашып отыра, мысалы сен ойланбайсың ба соның қанша жауапкершілігі менде бар. Қанша адам 5000 теңге, мысалы 1 теңге қазір атылған оқпен. Бірақ енді сіздің тарапыңыздан мысалға жарайды, 30% көмекке берілсін 5000 теңгенің, е? Ар жағындағы бір 3700 теңгесі ұтысқа тігілсін. Енді сіз не ұтқыңыз келді, мен мотивацияны түсінгім келіп тұр. Сол 3000 теңге мен сұмдық көлікке ие боламын дедіңіз ба? Менікі жаңағы Нұрбектайға көмек болсын. Ол 30% жаңызда не отып кетсем, билет алсам отып кетем деген ниетіңіз бар? Негізі мақсатыңыз ниет жоқ. Сіздер өзіңіз мысалға лотерея ойнамаймын деп айта аласыз ба? Асқар, өміріңде бір лотерея алмағансың ба? Айтшы. Лотерея ойнап көрмеген. Ешқашан. Мынандай кішкентай бір простой телефон алғам, ұтып алғам. Динаға 10 000 теңгеге билет алдым да 2,5 деген телефон алдым. Ендеше қымбатты сарапшылар, бүгін біздің студиямызға сол әңгімемізге арқау болып жатқан Жеңісбек мырзаның өзі келіпті. Шақырайық. Жеңісбек, сәлеметсің бе? Әдемі келіп жатты. Сонымен мұндағылар сені алаяқ деп жатыр. Шын мәнінде сен сондайсың ба? Құдай сақтасын. Қанша билет сатылды? Көп билет сатылған жоқ. 60-қа жоқ билет сатылды. Қанша билет сатылуы керек еді сенің жоспарың бойынша? Менің жоспарым емес. Бізге тапсырыс беруші бар ғой. Сен халыққа уәде бердің бе? Ұтыс ойнатылады деп. Уәде мен берген жоқпын. Кім берді? Гүлдана ханымның көлігі ғой ол. Кім берді уәдені әлеуметтік желіде? Кім халықты билет сатып алуға үндеді? Кім? Танымал әнші. Танымал әнші, иә. Кім? Бірақ бұл жерде былай да, қазір мен өзімнің ешқандай абыройым не болмаса басқа нәрсе үшін келген жоқпын. Алдымен ең бірінші орында Дананың абыройы үшін келдім. Өйткені ол әнші ғой. Әнші Дана Кентай лотерея қатысушыларынан ақша жинап, ұтыстың орнына Дубайға барып демалып келгені рас па? Жарнамадан соң білетін боламыз. Мен қазір де Дина ханым ұрсысып, тартысуға келіп отқан жоқпын. Бұл кісіні жақсы көремін. Данамен бірге Дубайға барып келдің ғой? Иә, бірге бардық. Сол себепті мен алдымен Дананың абыройы үшін келдім. Сосын осының барлығын ашық айту үшін келдім. Әлеуметтік желілерде байқау ұйымдастырып, ақшаның астында қалып жатқандар аз емес сияқты. Қазақ эстрадасының енді-енді бой көтеріп келе жатқан жұлдызы Дана Кентай осындай байқау ұйымдастырып, сенгендерді сылдыр сөзбен қарқ қылған көрінеді. Оның байқауға қатысушылардан ақша жинап алып, артынан Дубайға барып демалып келгені рас па? Экранға назар аударайық. Гастрольға барып келіп, солай жүрмін, арасында Дубайға барып келдік. Мен Дубайға жаңа іс сапармен бір жағынан демалуға барған кезде жаныма Жеңісбек еріп барайын деп көмекші ретінде барды. Сол кезде де барып келгеніміз бар. Сол кезде де сол әңгімені айтпақшы, Дубайға барып келгеніміздің өзін әңгіме қып жіберіпті. Кейбір адамдар лотереяның ақшасын алып сол жақта жүрген шығар деген сияқты. Ол да өте ауыр тиді. Бір лотереяның құрсын 50-60 адам алған. Ол 50-60 адам 300 мың теңгесіне, 200 мың теңгесіне Дубайға барып келе алмайсың. Жәдет барарсың, бірақ 10 күн бойы ол жақта тамағың бар. Иә, қайтып келе алмайсың. Оны адамдар түсініп отқан жоқ та, жаңа көпсі енді солай тұспа түс кеп қалды. Сол кезде өзім де ойланып қалдым, анау қызық болды ғой деген сияқты. Лотереяның үстінен біз бірден лотерея болып отқан кезде жаңа неге кетіп қалдық деген сияқты. Жеңісбек, сонда айта қойшы, Данамен бірге Дубайға барып келдің ғой? Иә, бірге бардық. Дананың жұмысына байланысты барған болатын. Сонда ол қалай болғаны? Мұнда сіздер ұтыс өткіземіз дедіңіздер. Ол телефон арқылы жүреді ғой барлығы. Ол бізге WhatsApp арқылы? Иә, WhatsApp арқылы жүреді. Ұтыс деген ол бір офисте отырып, ол жерде билет сатып жатқан жоқ. Ол кезде ұтыс енді басталып жатты. Билеттер тіпті мүлдем сатылған жоқ. Сіздердің Дубайға баруларыңызбен мынау ұтыс ойынының бір байланысы бар ма, жоқ па? Жоқ, мүлдем жоқ. Сіздерден осы ұтыстан қанша ақша түскенін білмеймін. Айта аласың ба? Қанша билет сатылды? Мен саған бағдарламаның басында осы сауалды билет сатылды. Полностью 40 билеттің ақшасы жіберілді, 18 билет әлі бар, жіберілген жоқ.
Сонымен, Жеңісбек, сіздердің ойларыңызша, ұтыс қалай өтуі тиіс еді? Сіздер белгілі бір табысқа кенелуіңіз тиіс еді ғой, иә? Сөзімді аяқтап алайыншы. Ұсыныстың жалпы бастауын несін айтайын да? Өйткені қазір ойлап жатыр ғой, біз Дана екеуміз бардық, әкел беріңіз, біз көлігіңізді ойнатып берейік деп ойлап жатыр халық. Олай емес. Бізге Гүлдана ханым хабарласты. Мен бардым. Ол кісінің жұмыс орнына, өйткені Гүлдана ханымды оған дейін танимыз. Сонда бұл ұтыс ойында біз білмейтін үшінші жақ бар болып тұрғаны ма? Тапсырыс беруші. Жоқ, иә, тапсырыс беруші бар бізге. Яғни бізге. Сонда сендер орындаушысыңдар ма? Біз орындаушымыз, әрине. Біз лотерея, көлік біздікі емес. Көлікті коммерциялық жолмен де сатуға болады. Не үшін оны лотерея ойнатып? Ол менің көлігім емес, ол тапсырыс беруші. Әлде лотерея Инстаграм арқылы табыс көбірек? Жоқ, Дина ханым, тапсырыс берушіден сұраңыз оны. Ол менің емес қой. Енді сен тегін жұмыс істемейсің ғой? Мен енді ақымды алып отырып, сол үшін жұмыс жасап отырмын ғой. Қандай ақы туралы қазір әңгіме болып жатыр? Мен предоплата алдым, 100 мың теңге ақша алдым. Дана 200 мың теңге жарнамасын алды. Яғни предоплата. Қазір жарнама ондай ақы тұрмайды. Сол себепті ол ақы тек қана предоплата бұл жерде. Яғни үстем ақы алдын ала беріледі. Бірақ сайып келген кезде билеттеріңіз өтпей қалды. Өтпей қалды. Өтпей. Ол жерде неге өтпеуіне де себеп бар. Біз лотерея бастап жатқан уақытта сет айырылды. Халық бір апта бойына, білесіз ғой, байланыс қиындап кетті. Байланыс қиындап интернетке. Бір апта бойына сондай қиын жағдай болды. Осы туралы Дана да бізге ақпарат берген еді. Давайте, көрейік. Тыңдайық. Одан кейін жаңағы бізде елімізде жағдайлар бола бастады ғой. Солған сәйкес болып қалды да, бірсе интернет жасамай қалды, бірсе жаңағыдай көтеріліс болып кетті Алматы Астанада. Сондай жағдайларда біз саламаймыз еш нәрсе. Одан кейін арыстың жағдайы болды. Сондай уақытта Инстаграмға еш нәрсе саламаймыз ол уақытта. Бірақ ол уақытта еш нәрсе салған жоқпын. Ол кезде маған да ақша берілген жоқ деген сияқты. Мен салған уақытта ғана ақша беріледі де болды. Мен салған по факту дейді ғой. Саласың, ақша беріледі болды деген сияқты осылай. Одан кейін солай тоқтап қалды. Сосын жаңа Дана осындай жағдай болып отыр, өзің байқап отырсың ғой, біз басқа блогерді тағы да алатын шығармыз деген кезде, жаңа реклама еркіндету үшін жарнаманы тағы да басқа блогерге жасататын шығармыз деген кезде мен қарсы болған жоқпын. Билет сатып беремін деп бір таныс қыз бар, организатор. Мен есімін айтпаймын, оған өзім кінәлімін, себебі мен қаражат бердім оның жұмысы үшін. Сонда ит құйрығын жұмсайды демекші, сен тағы бір көмекшіні жалдадың ғой? Енді билет өтпей жатқаннан кейін, Дина ханым, билет өтпей жатқаннан кейін андай амал іздейсіз ғой енді. Алдын ала ақшасын төлем жасайсыз, бірақ соңында ақша берілмейді, билет өтпейді. Иә, солай. Бізде сәл сондай ситуацияда қалып тұр. Қаңғырға отырасың ғой. Иә, ақшамызды алдық, бірақ сәтсіз аяқтап қалды. Дәл сол сияқты ақшамды бердім, лақтырып кетті. Жаңағы мына кісінің билеті ақшасы қайтпаған ғой, сол 18 адамның ішінде болып тұр ғой. Бар, 18 адамның ішінде бар. 18 адамның ішінде сіз болып тұрсыз ғой, сізге енді қайтарады. Алдынан келсе 60-тағы қарияның құнын кешкен қазақ бойындаған ерлік. Сол себепті 18 адамның ақысын мен қалтама салып, тыныш үйде ұйықтап, ас ішетін жайым жоқ. Ондай ниетім де жоқ. Осы айдың ортасына дейін мен айтқан болатын қатысушылардың барлығына, бұл кісі естіді ма, естімеді ма, ақыларыңызды қайтарамын міндетті түрде. Ол менің алданып қалғаныма ешқандай қатысушылар жазығы жоқ. Осындай шу болмаса, осы сөздер айтылар ма еді? Әрине. Алданып қалдым деп айтқан жоқпын. Менің намысым бар ғой енді, менде де. Қазір енді ашық түрде астарлы ақиқат болғаннан кейін қайтарып беремін деді болды. Иә, мен ақиқатын айтып жатқаннан кейін айтып жатырмын. Алданып қалғанымды айтқан жоқпын. Как будто ұстап алып отырсың. Ол өзің проблемаң дейді ғой. Осында нақтылықты енгізу үшін бағанадан бері сөз болып жатқан Гүлдана әлімді студиямызға шақырсақ. Гүлдана Әлім, Астарлы Ақаттың студиясында. Сәлеметсіз бе, Гүлдана, төрлетіңіз. Ойбай, қай? Жақсы, шүкір. Жақсы, сәлемдесуіңіз түзу. Ол да бір жақсылықтың нышаны болса керек. Гүлдана, өзіңіз бірінші топтағы мүгедек екенсіз. Не болған сізге? Бір жарым жасымда машина қағып кеткен. 8 жасыма дейін сал болып жатқан. Аллаға шүкір, осы 8 жасымнан кейін операция жасап Москвада, Құдайға шүкір, екі балдаққа сүйеніп, өзім кәсібім бар, кішігірім, қызым бар, жалғыз басты анамын. Айтыңызшы, Дана Кентай жарнама жасаған көлік ол сіздікі ме? Иә. Жаңа Жеңісбек айтып отыр, ұтып алған машинам еді деп айтып отыр дейді. Негізі ұтып алған жоқпын, оны маңдай теріммен сатып алғам. Жаңағы тігін тігіп, 26 апрель күні мына Жеңіс деген жігіт хабарласты маған. Енді неше жұлдыздарға киім тігіп жүрген адаммын негізі. Бартер есебінде жаңа ақысын төлеп дегендей. Сөйтіп осы жігіт хабарласып, мен Дана Кентайдың арт директоры боламын.
бартерға жұмыс жасайсыз ба? Осы бір-екі күнде Дананың клипі түсу керек еді, соған киімдерін істеп бересіз ба деді. Тоғыз болып қалған кешкі сағат тоғыздардың кезі болатын. Дананың үйіне барып, где-то бір үш пакетте киімін алып келдім. Алдым өзіммен бірге. Ертеңіне енді жаңағы қазақпыз ғой енді. Ең бірінші жауапкершілікті бас торынға қоятын болғандықтан жаңағы қой ұят болмасын деп. Сонымен таныстықтарыңыз осы бір киімдерден басталды? Содан басталды, иә. Кешке дейін киімдерім бәрін бітіріп, машинамен Жеңіске апарып бердім. Бұл үшін ол жарнама жасау керек пе еді? Бұлар айтты, 4 пост саламыз, 2 сторис саламыз, видеоролик не қаламыз деп енді бірнеше жаңағы реклама жасап береміз деді. 3 пакет киімге бірталай реклама жасап береміз деді ғой. Жарайды деп. Сіз келістіңіз, иә? Келістім. Сонымен бір ғана история салды. Дана көп не салған жоқ. Сонда енді, әуелде өз уәдесінде тұрмады ма? Сондай киімдерге байланысты шатақ басталды, иә? Енді мен оны Жеңіске айтып жүрдім. Жеңіс қашан салады, қашан салады, рекламаны қашан салады, міні салады, ән салады, енді салынбады. Ол көйлек тіктірген жоқпыз, ол қысқартылатын киімдер болған. Жөндеу жұмыстары енді не болса да. Көйлек тігілген жоқ ол жерде. Яғни тігіс, соны анықтап алайық. Көйлектер тігілген жоқ, ол жерде тек қана жаңағы шалбарлар, переделка, қысқарту. Тек қана қысқарту. Реставрация. Реставрация, иә. Қысқарту. Оның жұмысы ондай 2-3 пакет дегенмен ол ойлап қалатын шығар, қазір 20-30-40 ке. Мен сөйтіп ойладым мен. Жоқ, қандай болғанда да ол еңбек қой енді. Және уәде берілді ғой. Мен сіздің еңбегіңізді бағалап жатырмын бұл жерде. Иә. Уәде бойынша да 2 сторис пе еді, әлде қанша еді? Уәде бойынша 2 сторис. 4 пост. Переделкаға 4 пост уәде бердім деп айта алмаймын. Переделкаға ешкім 4 пост бермейді, өйткені 4 постты ойлап қарашы, 300 мың теңгеден қанша ақша тұрады. Дана Кентайдың осы туралы не айтқанын тыңдайықшы бірге. Гүлдана ханымды негізінде мен танимын. Қалай танимын? Онда да Жеңіс таныстырған. Жеңісбек менің жаңағы бейнеклипім түсірілетін алдын, жаңа киімдеріме көмектесіп жүрді деп айттым ғой. Сол кезде мен тігіншіме апарып, өзімнің тігіншім бар, кәдімгі жарнамамен айналысатын. Сол жаққа киімдерімді қысқартуым керек, жаңағы не істеуім керек деп атқан кезінде Гүлдана деген ханым бар, соған жарнама керек негізінде, көп блогерлармен солай жұмыс жасайтын адам, мен сол адамға жасатайықшы Дана деп солай өтініш білдірді. Бірінші рет жарайды енді, жаңа киімдерімді қысқартты, өйтті-бөйтті. Енді мен жаңа сторис видеоларын салып бердім, ол кезде тағы да гастрольға кетіп қалдым, бірден клиптан кейін, жаңа Қарағанды облысы бойынша. Сол кезде енді салып үлгірдім сторисін, осы жерден жаңа киім қажет болса, Гүлдана телерге хабарласыңыздар деген сияқты. Мен қазірде Дина ханым ұрсысып, тартысуға келіп отырған жоқпын. Бұл кісіні жақсы көремін қатты. Ол үшін қол шапағы артық етпейтін шығар. Қошеметтеп қойсаңыздар. Жақсы көремін. Бұл кісіні өте қатты сыйлаймын. Қазір мұртын майламайық, иә? Мен түсініп алғым келеді. Өйткені 3 ай уақыт, шын айтқан кезде аз мерзім емес. Жоқ, бұл емес деп жатыр. Тоқтаймыз. Жеңіс маған хабарласты да айтты, Гүлдана ханым, менің де бір 10 шақты шалбарым бар еді. Ол үшін шалбарларыңды қысқартып беріңіз деп. Алып келді. Тағы да адамгершілікке салып, жаңа 10 шалбарын қысқартып бердім да, ертең сол моментте үшеуін қысқартып бердім, қалғанын кейін алып кетті. Гүлдана, сөзіңізді бөлейін. Ал сізде осы бір тұста бір күдік болған жоқ па? Осындай ауқатты, осыншама танысы бар адам не үшін шалбарын қысқарту үшін осындай бір керемет ұсыныстар жасайды деген? Ойым болған жоқ, шынымды айтайын. Негізі толып отыр ғой қысқартады. Мен негізі қатты сенгіш адаммын да, енді осы соңы болатын шығар деп тұрмын. Даже мына туысқандарымды айтып отыр, сен 40-қа келгенше әлі алданып жүрсің ба деп та. Енді ондай болған жоқ, адамның түріне қарап жаңа ойламайсың ғой ішінде не жатқанын да. Жүзі жылы болып көрінді ғой. Иә, енді сөйтіп бұл кісі сосын ана өрнек деген ненің мен осыларды әншілерге киіндіріп, киімдерінің бәрін мен реклама жасатып, ол кісілердің жұмыстарын жүруіне көмектестім. Мен сізді бренд қылам, сізді, короче, үйтемін, бүйтемін, сөйтемін деп сөйтті. Шалбарымды қысқарттым, бірақ мен шалбар, мен нақты санын білмеймін, ондай 3 пакет шалбар емес, тағы айтайын. Ондай оған замен деп айтқан жоқпын. Бірақ Гүлдана ханымның сондай осы жағдайын көріп, мен айттым, менің қолымнан келгенше қолдау көрсетемін. Өйткені жаспыз ғой біз әлі. Анжер мандерде жүрміз. Жас демекші, жасың қаншада? Жасым жас әлі. Жасым жас дейді. Қаражаттың жоқтығынан емес. Сіз тағы да көп болса 3000 теңгеге шығады. Переделкалар. Жарайды, енді нақты мәселеге келейікші. Осы ұтыс, осы көлік және осы байқау. Қазір ғана Жеңісбек өз сөзінде айтты. Маған ұсынысты білдірген, маған тапсырыс берген Гүлдана өзіңіз деп. Солай ма? Ұсынысты айттым, рас мойындаймын.
Сосын бұл кісі таңертең маған хабарласты, звандатты. Гүлдана, кешегі сіздің айтқан ұсынысыңызды мен түнімен ойландым. Сізге көмектесейін деп шештім. Сай келгенде ақыры Дана Кентай таңдалды. Сосын бұл кісі айтты, короче, сіз үндемей тыншы отырыңыз. Мен лотереяның соңына дейін апарам. Басында 2000 билет жоспарлағамыз сатуға. 2000 билет емес, 3000 билет сатамыз керек болса. Сіз үндемей ештеңеге араласпай отырыңыз. Мен до конца апарамын бұның бәрін. Егер болмаған жағдайда, ақшаңызды қайтарып беремін деген. Күлудің қажет жоқ, Женіс. Күлудің қажет жоқ. Женіспек, сен бүгін жалғыз өзің келіп отырсың ба? Әлде студияға тағы да бір қасаматы шақырдың келіп? Құлайгер бар, менің досымыз, Дана екеміздің ортақ. Хейр стилист қыз бар, Алия деген. Қас шақырып алайық? Алияны ондай болса ортамызға шақырайық. Алия, төрлетіңіз. Алия, Женіспек және Дана Кентай туралы не айталасың бізге? Бұл кісілер адал ма, әлде алаяқ па? Лотерея жайлы айтылған кезде басынан бастап Женіс мен Дана үшеміз бірге отырғанда Данаға Женіс ұсынысты былай білдірді. Осындай спонсорлар болады, бірақ сенің оған ешқандай қатысың жоқ, ештеңеге араласпа, тек сен лотереяның келбеті ғанасың, сен осы лотереяны тек реклама жасап бер деді. Гүлдана, мына бір мәселеге тоқталайықшы. Сайып келгенде ұтыстан кейін кім-кімге қандай уәде берді? Сізге қанша ақша табысталуы тиіс болатын? 10 миллион теңге жиналу керек болатын, 1 миллион Дана алам деді. 3 миллионы где-то жаңағы кімге, Нұрбекке берілу керек болды. И қалған мен алатын болды. Ал кейін көлігі коммерциялық сатылымда бағасы қанша? 3,5 миллион. 3,5 миллион. Демек, сіздер оны 10 миллионға сатқыларыңыз келді? Иә. 10 миллионнан сіздер де, сізде барлықтарыңыз бір пайда көргілеріңіз келді. Ал сен, Женіспек, қанша ақша бермек едің сайып келген кезде? Общий жарнамаға 300 мың теңге ақша алынды. Гүлдана ханым, 15 мың теңге контракты кедеп алды, контракт істелген жоқ. Ақшаны сіз бердіңіз бе, сонда 100 мыңды? Каспи Голдқа аудардым. Машинамды рекламаға данамен түсіреміз деп мін алып кетті. Бір күнге. Бір күнге алып кетті да, енді мен машинаны жетіскенінен алған жоқпын, мен понт үшін алған жоқпын. Мені қолым бәрі мазол, қарап тұрсаңыздар, балдақпен жүрем, көріп тұрсыздар ғой өздеріңіз. Мен қызымды сабағына тасу үшін, өзімнің қажеттілігі үшін оны маңдай теріммен алдым машинаны да. Енді пендеміз ғой, енді жаңа ойлайсың ғой, екесе пайдасына елдің бәрі ойнатып жатыр, лотереяны ойнатайық. Сосын негізімен бір көлік мінгім келді, ол рас. Бір күнге көлігімді алып кетті да, 10 күн міндік көлігімді. 10 күн бойы мен Женіс. Сөзімді бөлмеңіз, бір апта емес, ровына 10 күн міндіңіз. 10 күн көлігімді мініп, мен жылауға дейін бардым звандапта. Женіс, сен түсінесің ба, түсінбесің ба, менің аяғым бол, қолымның бәрі мазол болып кетті. Сіз балдақпен жүресіз. Сенің шаруаңды тындырып жатырмын, сенің шаруаңды тындырып жатырмын деп, қайтаға мен бұл кісінің үйін білетін едім, бір рет бір алып кеткен болатынмын. Сосын запас кілтім болды да, такси ұстап, уже жүрегім. 10 күн бойы сізге көлік қайтарылмады. Сосын мен запас кілтімді алдым да, үйіне бардым, есігінің алдында тұр екен, кілтімді ашып, ішіне отырып алдым. Шегілік осы жерден басталған ғой. Звандай бастадым, звандадым бұған. Көтермейді телефонын, ары звандайын, WhatsApp-қа жазам, тым тырыс алмайды. Бұл кісі артынша звандады. Қайықтасыз деп. Мен айттым, келіп машинам ішінде отырмын. Ойбай, қалай мініп алдыңыз? Екі запас кілтім болды, сонымен мініп алдым. Бұл кісі штрафқа түскен, оны да өзім төледім. Короче, енді айта берсең әңгіме көп, қаралау үшін отырған жоқпын. Женіспек, мойындасыншы одан да. Енді жоқ, незаттым ойынды. Енді қараңыздар да. Неге оны мініп аласың, біреудің көлігін, немнеге мініп аласың? Билет. Енді жауап берсін, е? Гүлдана, жауап берсін. Жарнама. Мені қазір қаралап, мына жерде айта берсеңіздер, мен студияны шығып кетемін. Ешкім қаралап тұрған жоқ. Женіспек, нақты жауап берейік, мынау көлік мәселесі. Мен нақты жауап берейін. Маған сіздер үндемей, әлі менің сөзімді тыңдамай, ешқайсыңыз артық әңгіме айтпаңыздар. Сіз де. Түсіндіңіз ғой? Все вам это сказано. Енді тыңдаңыздар. Көліктің жарнамасы үшін видео түсірілуге көлік алынды. Бірақ біздің видеороликтің барлығы менің адамдарым болды. Бұл кісі мүлдем араласқан жоқ, өйткені индустрия жұмыстарын өзім алған екен. Соған байланысты 3 күн ысырылды. 10 күн деген жала, мен 100% айтам. Данада біледі ол көлікті алғанды. Енді апарып бере салмайсыз. Бір апта деп айтасыз. Енді тыңдаңыз. Енді әрине түсірілім барысында белгілі бір осындай ақаулар болуы мүмкін. Менің сонша жұмыс жасағанымды жоққа шығарып, 10 күн көлігімді алып жатып алды деген. Женіспек мырза, қанша күн көлікті алдыңыз? Көлікті түсіру үшін біраз сағат керек. Осы тұста сөздеріңізді бөлейікші. Көлік туралы бізге Дана Кентайдың да айтқан өз ақиқаты бар екен. Тыңдайық. Бұл жерде маған ұнамаған нәрсе ең бірінші. Жаңа Гүлдана деген ханымның машинасы болып шықты аяғында. Соны білген кезде мен кәдімгідей түсініксіз күйде болдым. Неге? Гүлдана ханымды негізінде мен танимын.
лотерея бітетін алдым. Бір ауыз хабарласса да маған, мысалы. Дана, лотереяны ойнатқан мен едім. Машина менкі еді. Осындай болып қалды. Көріп отсын ғой енді. Соны қалай қылсақ болады, деп мемен ақылдасып хабарласса, мен де енді адамым ғой, тыңдаймын ғой, жоқ демеймін ғой, мысалы да. Былай қарасам. Жеңіс айттырған жоқ маған оны. Данаға айтпаңыз. Дана келген кезде үндемеңіз, лота туралы аузыңызды ашпаңыз деп. Жарайды деп мен айтқан жоқпын. Жеңісбек, сонда қазір маған нақты айтшы, сенің Гүлдан алдындағы қарызың қанша? Жарнамаға берілген ақы 300 мың теңге. 315 мың деңізші. 315 мың теңгеде ақша. Хорошо. Мен оны өзім айттым. Гүлдана ханым, жарнамаңыз права болды. Мен данадан қайтып алуға мен бетім жоқ дедім. Данадан қайтып сұрамаймын мен. Байқауды ұйымдастыруға себепкер болған Гүлдананың айтуынша, әнші Дана Кентай сал ауруына шалдыққан баланың атын жамылып, әлеуметтік желіде байқау ұйымдастырған. Бірақ нәтижесінде көлік иесі де, ұтысқа қатысқан азаматтар да сан соғып қалдық дейді. Тақырыпты жарнамадан соң жалғастыратын боламыз. Миллион теңге деді. Ойбай, ол қайдан түскен ақша деді. Угрожение жасатып, неше түрлі адам звондап, мен сені үйтем, мен сені бүйтем. Мен сенімен басқаша сөйлесем, жасыңа, жағдайыңа қарамайым деп сөйтіп айтты. Әнші Дана Кентай оқырмандары арасында көлік ұтысын бәйгеге тігеді. Байқаудан түскен ақшаның бір бөлігін науқас баланың еміне жұмсаймын деп уәде еткен. Уәдесінде тұрды ма? Экранға назар аударайық. Айта кететін маңызды жайт, менің лотереямнан түскен қаражаттың 30% кішкентай ғана Асқарұлы Нұрбектің еміне жұмсалады. Нұрбек деген батыр, шауып келе жатыр. Гүлім іштегі зарын білдірмеуге тырысады. Аурумен тынымсыз күресіп келе жатқан ол, олының дүниеге сап-сау болып келгенін айтады. Екі айында нәрестенің бас сүйегінің қысымы көтеріліп, ми жасушаларына қатты зақым келген екен. Содан кейін ДЦП деген диагноз қойылды. Ол кезде ДЦП-ның кішкентай кезінде жеңіл түрі болатын. Бірақ уақыт өте дерт дендей берген. Дәрігерлер дәрменсіз, тек дәр-дәрмектің күшіне сеніп отыр. Дәрілер өте шетелден, Германия мемлекетінен алдырамыз, және Чехияда алдырамыз спортмашты. Нұрбектің жасы 7-де, десе де дәрігерлер оның дамуы 7 айлық баланыңкіндей дейді. Десе де анасы ұлының тұрып кетуінен бір сәтте күдер үзген емес, оның әрбір қимылы мен дыбыс шығарғанын жақсылыққа балайды. Бағдарламамыздың барысында біз қазір кішкентай балақаймен жақынырақ танысатын боламыз. Ал тап қазір мына бір сауалға жауап беріңіздерші. Гүлдана, сіз Facebook желісінде Жеңісбек және Дана Кентайға байланысты пост жариялаған екенсіз. Одан кейін сіздің өміріңізге қауіп төнді ме? Иә, жаңа ақылаға звондап, ертең кешкі сағат 9-ға дейін уақыт беремін постты алуға. Егер алмаған жағдайда мен сенімен басқаша сөйлесем, жасыңа, жағдайыңа қарамайым деп. Сіз кім туралы жаздыңыз сол постта? Ақылбек Досжан мырза жайында жаздым. Жоқ, сен Жеңісбек, сен кім дейсің? Дана ғой жарнама жасап отқан. Жеңісбек, неге хабарласпайды? Әпкем мынау не болып жатыр деп та? Неге қатысы жоқ? Әркімге звондады бізге. Угрожение жасатып, неше түрлі адам звондап, мен сені үйтем, мен сені бүйтем. Мен оның ешқайсысына айтып жатқан жоқпын қазіргі таңда. Менде бір сұрақ, енді неге сіз қайтаратын ақшасын қайтарыңыз, жарнамасын ақшасын қайтарыңыз, болды. Не проблема сізде? Мен айтайын қазір, менде қаржылық мәселе болып қалды. Гүлдана ханымға түсіндірдім. Мен отбасыма байланысты айттым звондап. Гүлдана ханым, менде осындай бір мәселе болып жатыр, қазір айтқым келіп тұрған жоқ. Нотариуске барып сол жерде берейін дедім ақшамды. Сөйтіп едім, Дан кім Ақалбек аға айтты деді. Қазір Каспиголдпен жібересе чек дәлел болады ғой. Не қыласың нотариуске барып деп айтты Ақылбек аға дегеннен кейін. Тот же момент мен Каспиголдына лақтырып жібердім. За контракт деп 15 мың теңгені бір күн бұрын жібердім, 300 мың теңгені. Қазір сіздер продюсер туралы да сөз қозғап жатырсыздар. Ол кісінің бұл іске жалпы қатысы бар ма, жоқ па, оны нақтылап анықтау үшін біздің редакторлар Ақылбек мырзамен тілдескен болатын. Енді ол жерде не үшін айтайын, ол жерде мен бәрін екі таразға басын неғым Гүлзанамен де жаңағы не дейтін сөйлесіп бәрін қарап отырған жағдайда ол кісінікі де біраз жері енді алла сақтасын өтірген. Ол негізі ақшасын алды, есін не қылды, одан кейін қазір бүйтіп неғып отырғанын білмеймін неге. Ертең ол босқа ол әйел
кәдімгідей болып қалады, ерте болып қалады. Ақшасын алып бет негізі? Негізі алған, өткені қоймай жүрді ғой, ол алу керек, жеңіс беріп құтылды деген сияқты. Содан кейін бұл жерде балық көп. Сізге ақша берілді ме? Берілген жоқ. Жоқ, берілген жоқ. Демек, ақылбекте сен бердің деп айттың ба, айтпадың ба? Ендеше, қымбат сарапшылар, нақтылықты енгізу үшін, осы 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін қою үшін Ақылбек мырзаны студиямызға шақырамын. Ақылбек, сәлем, қош келіпсің. Өзің білесің, қай жақты, менің жанында тұрсаң да болады. Ақылбек, мұнда отырмыш. Қалайсың? Қалайсың? Мен сіздердің қасыңызда. Осы 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін тек қана өзіңіз қоя алатын сияқтысыз. Не болып жатыр мында? Не үшін бұл кісілер Дубайға барып жүр? Бірге. Дубайға, как всегда, реклама ғой. Мен сол кезде айтқан, ой, осы Дубай. Жоқ, жақсы не еп тұр, бізде қазір, как раз дананы біз ойластырып жүргенбіз. Дан айтқан бір отпуске бір не бар. Біз жұмысымыз бар, клип түсіру керек, анауына. Сонымен қарайды, мен Дубайға барып келсем қалай болады деді. Сосын мен мақыл көрек, қазір бір-екі выступлейінің ақшасын бара саласын, Дубай деген нау тұрды. Қанша төлеу керек деді, мен ақшасын бердім. Демек, Дубайға ақшаны мен бердім. Бүкіл ақша Ақылбек сенен, өзіңнен. Менен. Нам нәрсе басталғанда қызық болды негізі. Маған Дана звондады. Сондай жеңіс гифт дейді ғой, қазір мода болып жатыр сондай. Мен айтам, айналайын осы соны қойшы дедім. Міне, қойыңдаршы сондай дедім. Егер ақша не қылса, өтсе миллион теңге деді. Ойбай, ол қайдан түскен ақша дедім. Ойын күлкісіз, бір инвалид балаға көмек керек деді. Ей, сендер қызықсыңдар ма деді. Міне, қайсың менің сөзімді жек, не тастайсыңдар. Мен айттым, Дана ол жерде тегін рекламаны бір рет салып бере ғой дедім. Міне менің сөзім. Өткені инвалидтің 30-40% деген ақша болмайды. Бердіңдер ма? Беріңдер дұрыстап. Жеңіс дұрыс па? Бір қыз бала хабарласты. Оқыдымда бүгін қолым тимейді дедім. Содан кейін маған мынандай смс жазып жіберді. Мен айтамын, бұл сіз кімсіз? Мен Гүлдана деген сондай машина дейді, бір нәрсе дейді. Сіздің бұған қатысыңыз не? Ол менің машинам еді дейді. Сосын жеңіс кетті, қатты айқайлап тұрып ұрыстым. Мынау не болып жатыр мына жерде дедім. Сол кезде жеңіс айтты, ол ақшаны мен Дубайға қосып бердім деп айтыпты. Маған тікелей берілген жоқ. Қолыңа тиді ме, тимеді ме? Нақты маған айтшы. Шындықтайтыңыздаршы. Сенің қолыңа тиді ме, 200 мың теңге тимеді ме? По факту айтшы кәдімгідей. Реально алдың, алмадың, істедім, істемедім. Енді қараңыздар. Короче, мен билет алған кісілердің бәрінің ақшасын қайтардым. Енді сіздің ақшаңызды беремін. Бір аптадан кейін отпускнойымды аламын да сізге жіберемін деді. Ол кісі кепілдік берді деп тұр ғой. Если болмаса қайтарамын деді. Өтпеген жағдайда қайтарып беремін деді. Сонда 60 билетпен мен ойнатпаймын машинам. Қараңыз, қайтарып беремін. Енді солай бердік деп тұр ғой. Гарантия жоқ, риск қой, риск. Қайтарып беремін, миллион да алып жүрді ғой. Ақылбек сөзіне қосыламын. Мен де қосыламын. Сендер ақшаны жеңіл жайпы тауыдыға мастерсің деп. Гүлдананың машина ниеті, үлкен машина тауыпты. Жеңістің машина ниеті, ақша жасау өзінің жұмысына болыпты. Негізі мен бір нәрсе айтайыншы. Мен Дананы да ақтамаймын, ешкімді де ақтамаймын. Мен бұл 300 мың теңге үшін, 300 мың теңге, Ақылбек аға сөзіңізді бөлейін. 300 мың теңге болсын, 1000 теңге болсын, ол менің еңбегіммен табылған ақша да. Мен неге дауламауым керек 300 мың теңгені? Осылай жүріп та, осылай жүріп. Енді неге қайтармай жүрсің? Неге қайтармай жүрсің, айтшы. Гүлдана, барыңыз, болды деген жоқ. Айтасыз. Данаға мен мүмкіндік беремін. Бартерге, бартерге 6 историс, 2 пост салынды. Салынды. Бартер деген нәрсе. Мына жерде Инстаграмда білмеймін енді. Салынды. Салынды. Бізде чек, міне, бізде чек бар. Скриншот бар. Сен да үтіп, сен мақұл ақылағаның қолында жұмыс істейтін шығарсың. Енді қалай енді мен де жүрмін деп жүрсің ғой, иә? Мен айтып тұрмын. Жеңісті мен жақтап отқан жоқпын. Жеңіске қазір сізден кейін мен жеңіске тағы да нем бар. Айналайын, жеңіс. Ұрсып та, күліп те айналайын деп те айттым. Пожалуйста, Дананың қасынан құрыш деп. Міне менің сөзім. Ана жақта бізде баланың жарнамасында ол балаға ақша жиналды ма, жиналған жоқ. Әрқайсысы өзіңдерінің дауларың отырғандарына түсінбеймін. Ниеттерің тегін болса, күшті керемет болса, Гүлдана, мен де инвалидпін. Мен де бірақ ана балаға жалты ғой. Аға көмектесіп, сол баланың хотя бы 300 мың теңгесін берейік деген бір ауыз сөз осы отырған адамдардан мен естіген жоқпын. Сендердің ниеттерің ақша табу болды. Сендердің ниеттерің сол болды. Сол үшін де сендердің лотереяларың ойналмай қалды. Білесіңдер ма? Адамның ниеті. Мен аяқ отсам болады ма? Ниеті түзу болмаса іс. Шынымен айтайын, бұл жерде жүзеге аспайды. Сіздердің
ниеттеріміз түзу болмағаннан кейін ол реклама болмады. Сіз білмейсіз ғой аға, мен ішіме кіріп шыққан жоқсыз. Аға, мен ішіме кіріп шыққан жоқсыз. Айтшы, пожалуйста. Мен тағдырласым болғаннан кейін машинаны сіз Данаға айтпадыңыз. Менің машинам. Мынау айтсыншы, неге айттырмағанын? Жаңағыны айтты ғой, неге айттырмағанын айтты ғой. Айтшы. Мен мүлдем бұл жерде Данаға айттым ғой. Кешеде жарнаманың ақысын неге мен беремін дедім бұл кісіге. Өйткені Дана тек жарнама жасаушы. Ол маған сенді. Мен продюсермін. Айналайындар, білесіңдер ол продюсер деген. Мен продюсермін, мен Данаға жауап беруші адаммын. Неғып менің атымнан бүкіл Қазақстанға сен Дана үшін жауап бересің? Дананың енді сізге ескертпеуінде мен нем жоқ. Өйткені мен сізге тікелей келіскен жоқпын. Дана арқылы келістім ғой. Ары қарай ол ескертеді ма, ескертпейді ма, сама решение жасайды ма, ол өзі. Мұрат Қожа мырза, сіздің ойыңызша продюсердің де бұл тұста бір бақылауынан да кемшін тұстар кеткен бе? Енді бұл кісі өзі айтып жатыр, Дана мен қарауымда деп. Реклама беріп жатыр Дана. Гүлдананың мен ойлаймын, бұл жерде кінәсі жоқ деп. Өйткені Гүлдана бірінші жаңа оны ашық айтып жатыр, машин қымбатырақ сатуға. Бірақ процентін жаңағы сатылған ақшадан, билеттен 30% инвалид бала көмектесіне жатыр. Себебі бұл кісі ай сайын жылу жинайды. Енді бұл айтып жатыр, жаңа процесті кімет аты? Женіс. Процесті Женіс жүргізіп жатыр. Ақша бұл кісіге түсіп жатқан жоқ. Түйіні түйткіл мәселенің шешімі қандай болмақ? Ақша қайтарылады ма? Әнші Дана Кентай өз айыбын қалай жуып шаймақ? Жарнамадан соң білеміз. Белгілі әнші Дана Кентай әлеуметтік желде оқырмандар үшін көлікті тұсқа құяды, бірақ темір тұлпар оған тиесілі емес екен. Байқау үшін оқырмандардан ақша жиналған, бірақ нәтижесінде көлік ұтысы да, бағалы сыйлықтар да ойнатылмады. Жиналған ақша қайда? Бүгінгі тақырыбымыз әлеуметтік желідегі байқаулардан қалтасы қалыңдаған алаяқ жұлдыздар мен көк тиынсыз қалған сенгіш халық жайында болып жатыр. Бұл астарлы ақиқат, және біз жалғастырамыз. Әрбір осында келіп отырған тараптың көздегені тек қана ақша болатын деп, әр қайсы пайда тапқысы келді деп. Бірақ өкінішке қарай жылап жатқан, шын мәнінде көмекке мұқтаж жан әлі бар. Оған ешкім қолдау көрсеткен жоқ. Бүгін біздің студиямызға Нұрбектің анасы Гүлім келіп отыр. Қарсы алыңыздар. Әркім өзінің пайдасын ойлап. Гүлім, сәлеметсіз бе? Кішкентай Нұрбекпен бірге келіпсіз ғой. Түрлетіңіз. Нұрбек, қазір бізді ести ме? Естиді, бірақ көрмейміз. Көрмейді? Бірақ қазір сіздің осында келіп жатқаныңызды сезіп жатқан шығар. Жасы қаншада? 7 жастамыз. Ал дәрігерлер оның дамуының қабілеті? Даму қабілеті кішкентай сәби сияқты болып қаламыз ғой. Миы өспей қалған. Жарнамада сіздің балаңыз туралы айтылған. Неліктен? Сіз келісіміңізді бердіңіз бе жалпы? Жарнамада Нұрбектай жайлы айтылған, иә, болған дейінде Гүлдана ханым бізге ай сайын Нұрбекке көмек беріп тұратын кісілердің бірі. Қайырымдылық жасап. Өйткені біз ай сайын әлеуметтік желіде жинап отырамыз. Өзіміз баланың дәрісіне жай тамақ ішпейді, арнайы тамақ, бәрін шетелден тапсырыспен аламыз. Айтыңызшы, осы ұтыстан кейін сізге қандай көмек көрсетіледі деді? Кім сізге уәден берді? Ұсыныс Гүлдана ханым маған осындай хабарласып айтты. Гүлім, осылай әр күн сайын 500 теңге, 1000 теңге, 200 теңге деп жинап жатпай, осы менің көлігімді ұтысқа қойып, осындай бірнеше миллиондап жинасақ, ол сендерге бірнеше айға азық болар еді ғой деді. Басты ниет сол болды. Дана Кентай, мынау Жеңісбек, Ақылбек мырзалар туралы естулеріңіз бар ма? Мен Дана Кентайды шынды айтсам, мен ол кісіні өзім естімеп, маған қарағанда менің ұлдарым жақсыдан не деген, ол кісі мынандай кинода түседі, мынандай кинода түседі. Жарнамада сіздің ұлыңыз туралы ол айтып тұр. Жеке келіп танысқан жоқ па? Жеке келісіп танысады деп Гүлдана ханым хабарласты маған. Мына Жеңісбек менің көлігімді мініп кетті, сіздерді видеоға барып түсіреді деп айтты. Біз қарыздан қалған дүкеннен стол жасап, енді сондай кісі келейін деп жатыр ғой деп күттік ол кісіні, бірақ келмеді. Гүлім, сізден
осы отырған азаматтардың бір болса да келіп кешірім сұрады ма? Ұтыс болмайды дегенді сіз қашан естідіңіз? Кімнен естідіңіз? Билет алған кісілер іздей бастады, неге парақша бұзылды, сіз хабардарсыз ба деп. Бірақ мен шын мәнінде ол кісілердің бәріне түсіндіріп айттым, менің бұл жерде ешқандай, мен ұйымдастырушы мен емеспін. Сайып келгенде сізге бір тиын да берілген жоқ, ешқандай. Тек қана балаңыздың суреті осы жарнамада пайдаланды. Осы жөнінде біз Дана Кентайдың өзінен сұраған едік, экранға назар аударсақ. Лотерея аяқталғаннан кейін, болмайды дегеннен кейін, ең бірінші мен оқырмандардың ақшасы қайтарылды ма деп сұрадым. Екінші сұрақ болғаны, менде Нұрбектайдың мамасына қалай қабылдады ол нәрсені деп ойладым. Өйткені адам үміттеніп отқан кезде ақша жоқ. Бір өте ауыр нәрсе ғой енді, мен онда Жеңісбек екеуміз негізі ойладық. Сосын мынадай нәрсе болды. Сол кезде мен шілде айларында осы менің концертім ұйымдастырылады Алматы бойынша деп сол кезде жоспар құрып жатқан болатын. Сол кезде Жеңісбек екеуміздің бірінші ойымыз сол болды. Егер де мен продюсерімнен сұрап көрсем, мына жерде лотереямыз болмай қалды, Нұрбектайға сондай көмек болса, біз Алматы облысында концертті сол Нұрбектайдың еміне жіберетін болсақ деген сияқты, оны ойласып қойдық өз ара. Ақылбек, сонымен сайып келгенде болған іс болды, енді тап қазір осындай жағдай болып тұр. Осы бағдарламадан кейін Жеңісбек не істемекшісің сен? Бұйырса, құдай қаласа, аржанды 20 шақты адам қалды ғой. 20 шақты адамға әлі ақша берілген жоқ. 5 мың теңге. 18 адамға нақты. Мен айттым, себебін түсіндіріп жаңа бағдарламаның барысында. Оның барлығы міндетті түрде қайтады. Міне, бір кейіпкеріміз қазір осында отыр. Ақшасын тап қазір қайтарып бересің бе? Қайтарам. Эфир бітсін. Біздің көзімізде қайтарсын. Қазір менің мамам сыртта, студияның сыртында, бағдарламасы сол қысының телефонында, картасында. Мынандай адамда бір қасиет, жақсылық қасиет болса, осы жерге келіп, сол ақшаны Дина ханымның қолына тапсырып кетсең, мен саған сенер едім. Мен саған сенбеймін, ол ақшаны қайталатын ба, қайталамайтын ба, мен білмеймін. Өйткені бұл жерде өте лас нәрсе жатыр, ақша деген. Шынымен, егер сенің ниетің болса, 18 адам 90 мың теңге, Гүлдананың ақшасын қайтаратын ба 150 мың ба 300 мың теңге, сонымен келіп осы программды әдемі кетуге, әдемі костюмінің ішінде гүл тағып кетуіңе болатын еді. Сенде ондай да ниет жоқ. Сондықтан мен Жеңіс айтайын. Мен саған айтайын. Сен оны істейсің ба, істемейсің ба, құдай біледі. Бірақ негізде осы жерде сөйтіп әдемілеп істеп кетуге болатын. Ал бірақ қазіргі жағдайда білмеймін енді кім Гүлдана қалай шешетінін, заңды жүзінде қалай шешетінін, ол енді үлкен мәселеге айналды. Заң жүзімен нақты тоқталып өтейікші. Жоқ, заң жүзінде бұл жерде біз білуіміз керек, ақша қайда қалды? Лотереяның билеті Гүлданасыға жетпеді ақша. Қайда ақша? Жеңісбекте. Лотереядан түскен 58 билеттің 40 билеті кетті. Жоқ, ақша қайда? Одан да көп билет өткен шығар. Сізде болды ма ақша? Менде болды. Қайда қалған ақша? Қалған ақша менің иелігімде, мен қайтарамын оны. Жоқ, қайда кетті ол? Мен айттым, қайтарам деген қанша уақыт болды сізге сұрақ? Шайдан қайтарам деп айтты. Жарайды, қымбат сарапшылар, қинамайсыз. Мен Жеңісбек осы бағдарламадан кейін ертең қайтарар деген үмітіміз бар. Жеңісбек, әрине. Сөз бересің бе? Әрине, берем. Сіздің жаңағы 5000 теңге біреу үшін көп емес, бірақ біреу үшін шын айтқан кезде бір ай бойы өмір сүретін үлкен ақша. Егер ол қайтармаған жағдайда ертең Нұрлан сияқты мырзалар полицияға шағымданады, құл бар ғой. Яғни бұл азаматтық қылмыстар арасында жаңа ақша қандай оймен алынды, неге қайда кетті ол ақша, өзін жаңағы керектігіне жұмсаған болғанша, егер ақша қайтарылмаған жағдайда ол ұрлық деп саналады ғой. Жоқ, алаяқтық болуы мүмкін. Ауыр емес жаңағы орта санатты қылмыстардың қатарына жатады алаяқтық. Бұл өйткені сумма көп емес. Сіздердің арқаңызда көп адамдар маған звондайды да кәдімгідей. Өйткені Дананың телефоны, әй, мал дейді да маған. Мен керемет сөздер естіп жатырмын сіздердің арқаларыңызда. Мені қазір хал жау қылудың мына жерде керек жоқ. Жоқ, хал жау емес. Сіздер ешқандай тараптыңдаған жоқсыздар. Жеңісбек, сен өйтіп ақталма. Өйтіп бұлай не емес деп. Оңды сілтемей сен. Сен кімсің? Ақылбек мырза. Маған әлі ештеңе айтуға қажет жоқ. Өйткені Жеңісбек шоуында ақша тұрған болса айтпайсың ба? Жеңісбек, неге айтпайсың? Сен бүгін звездачасың ғой қазір. Соны ғана да қанса алып шықтырмын. Жарайды, түсінікті. Сонымен Дана Кентай алдағы уақытта осы оқиғадан кейін тағы да лото ұтыстарын өткізеді ме? Осы сауалды біз өзіне қойған едік.
ол кезде тек қана менің адвокатыммен сөйлесетіндей қылып жасайды. Вот осы дұрыс. Егер жасайтында болсам, тек қана адвокат арқылы солар өздері заң түрінде сөйлесетіндей қылып. Заң түрінде болу керек. Соншалықты жүйкем жұқарды, осы нәрсе үшін қатты жүйкем жұқарды. Олай мүлдем болмаппын. Құдай-ай, неғып әнімді айтып, концерттерімде жүре бермедім деп, солай бармағымды тістеп қалдым. Сондықтан аузы күйген, үрлеп жер деп. Қазақ бекер айтпа. Дана ханым, вообще кіміз жоқ. Дана Кентайдың айтқаны, осы бір сөздері барша жұлдыздарға сабақ болсын деп тілейміз. Ең басы кішкентай балақайға қазіргі таңда көмек қажет. Біздің бағдарламамызды көріп отырған азаматтар болса, хабарласып қол үшін созуына үлкен мүмкіндік бар. Студиямыздан талқыланған дау құқық қорғау органдарының назарына алынады деген үмітіміз бар. Өйткені аңқау елге арамза молда болғандар енді әлеуметтік желілерде есіп жүрген сияқты. Астарлы ақиқат бүгінгі шиеленісті өз назарында ұстайтын болады. Ал сіз, қымбатты көрермендер, оңай жерде нанның жатпайтын ұмытпасаңыз, 5000 теңгеге көлік алу мүмкін емес. Тіпті бұған сүйіп тыңдайтын әншіңіз кепіл беріп тұрса да, ол да алаяқтың құрбаны болуы мүмкін. Айтқандай атақты болғаннан кейін абыройлы болайық. Сау болыңыздар.